Ауыздың қайда екенін қол біледі. Ауылдың қайда екенін жол біледі. Білмейді өмір сырын көп жасаған, көп естіп, көпті көрген сол біледі дейді қазақтың қара өлеңінде. Көп сүргеннен сұрама дейді қазақ, көп көргеннен сұра дейді. Ауылынан шықпағанның ақылы дейді, ауласынан аспайды деген сөз бар. Осыған дәлел, мысалға біздің ауылымызда небір мықты жігіттер бар. Өзімен қатар тепсе темір үзетін, қолынан көптеген іс келетін, бірақ ынжық, көппен мүлде араласпаған, үйінен шықпаған, ауылдан шықпаған. Иә, өзін қай ортада қалай ұстау керек екенін, кіммен қалай әңгімелесу керек екенін білмейді. Сол үшін де әлі күнге дейін бойдақ жүрген жігіттер бар. Қызға барып ден дұрыс әңгіме айта алмайды. Қыздан болса үмітің батылдау бол жігітім дегенде батылдығы жоқ қызға барған кезде. Енді бұл ауылдың жігіттері. Енді қалада не бір жігіттер бар. Келеді, біздің ағайындарымыз да келеді, таныстарымыз келеді, ауылға келеді, ақсаусақ. Ауылдың бір тірлігін істей алмайды. Екеу, үшеу ауылдың бір жігіт істеген тірлікті істей алмайды. Қой бұлай тұрсын, тауық соя алмайды. Құдай астарда өзін қалай ұстау керек, жөн жоралғы дегеніне, қазақтың салт дәстүрі дегеніне мүлдем бейхабар. Ауылдың қазақтың тыныс тіршілігінен бейхабар жігіттер бар. Қалада ішкен ақсаусақ. Қолына күрек кеппен ұстап көрмеген, қолы икемге келмейтін. Енді ондай жігіттер біздің арамызда өте көп. Енді оларды түзеу қиын шығар. Мен оларға ештеңе айта алмаймын. Бірақ бізден кейінгі ұрпақтар келе жатыр. Міне сол кісілер, балаларыңыз жас болса, ата-аналар құрметті. Ұл-қыздарыңызды үйден шығармай, қолтығыңыздың астында ұстамаңыз. Ел көрсін, жер көрсін, қала көрсін, жіберіңіздер. Шалыспаса құлайды, тұрайды, жылайды. Бірақ үйренеді, көппен араласады, қоғаммен араласады. Қаладағылар ауылға жіберіңіздер. Көрсін, кекпен күрек ұстап, тауық сойып үйренсін, қой сойып үйренсін. Келсін, жөн жоралғыны қазақтың салт дәстүрімен, қазақтың тыныс тіршілігіменен ауылда барлық тыныс тіршілік. Сол нәрсені үйренсін. Осыған мән беріңіздер. Осы айтайын деген. Аман болыңыздар. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.